Бұл бәрі сөйлейді бұл жерде. Ешкім-ешкімнен қарайын деп тұрған жоқ. Сәлеметсіздер ма, мынау Азаттық радиосы. Сіздермен бірге қандай мәселеге байланысты жиналып тұрсыздар? Бұл қандай мекеме? Бұл топ бұрғылау мекемесі. Қазіргі таңда осы жұмысшылар неге шығып отыр? Ереуілге шығып отыр. Наразылық көрсетіп. Себебі біздер кәсіподақты ауыстыру үшін, общий жиналыс жасау үшін осы жиналысқа жиналған болатынбыз. Енді бүгін енді 4-ші күні, 2 сағаттан 3 күн тұрдық, ешқандай нәтиже жоқ. Жоғары жақтан да осы мына директорден де нәтиже жоқ ешқандай. Құлақ бұл бастайын сөйтесіндеріңіз. Несен оң бар сен, бұрақ сөйтесін. Жүйін жанына жақында өліп баратсың. Құшы шанс. Күлші шар, бұратан. Күлші шар, бұратан. Нең барын? На алуан тек ағасы, жетінен ағасы, мен саға тапсырыс сұндар ой, елші шығы. Кетші ше, адам. Елді, кешеді, әйке шыған тапсырыс деген сен емес пе? Енді кім? Соның видеосы мен емес пе сен тұрғаным? Ләт, ұят та жоқ, арда жоқ, елші байым айтын ақы. Талғы емес пе сенің алдында тұрған? Әлде оларың жамиет жоқ па нақы? Арларың жоқ пе? Анасы, мен деп айтсан ашты, жәл солай есептейсендер дана. Бұл кісінің ашуы бар, неше күннен бері жүр, біздерді қараңыз өздерің. Сондықтан деген сәлпәл мәдениеттілік сақтап, сөйтіп сөйлейік. Сонменен сіздердің бүгінгі жиындарыңыз, бүгінгі наразылықтарыңыз қанша күнге созып жатыр дедіңіздер. Сіз қазіргі... Нәтиже жоқ, апа мынадан. Сонда нақты талап қандай? Нақты талап, сұрапқымды ауыстыру, жиналыс ашу кәсіподақтың. Кеше жоғары рұқсат бермей отыру. Өтті, жиналыс өтті. Жиналыс өтті сол енді, сайлаған кәсіподағымыздың жұмыс жасауына ақпалын жасау отыр қазір. Кедергі жасап, ол жақта правкомитет жауап тастап, отпечат етіп жауап тастап кеше. Ол қалай сонда ол? Не қылдың өтсіз сонда ол? Елден мына кісі жұмыстан алмай тұр міне. Өзіміздің сеніп қойған адамымыз жұмыстан алмай тұр сол комитетке барып. Е, жігіттер, Сариевті айтыңдар, ұялып жоқ. Сариевті несігенін айтыңдаршы мына. Жұмыс беруші дейді. Жұмыс сайлаған кәсіподағымызға қысым жасап отыр ғой қазір айтқанда. Ақпалын жасап отыр. Арыз жазып отыр ГОУ-ға да, мысалы қасындағы балалар бәрімізге де 28 адам. Сіз арыз жазып отыр да, қазір жұмыс беруші. Біз сайладық кеше. Там заңды түрде қаттамамызбен солай сайланды да, мына Бекқалиев Сәкен мырза, бірақ та оған қазір үстінен арыз жазып, жаңағы профкомитеттің кабинеттерінің бәрін ГОУ-ға келіп печат басып, сөйтіп солай кетіп қалды да, сөйтіп жұмыс жасатпай отыр да біз қазірге да. А біз жалпы жиналыс сұрап бастағанымызға уже дейтін 2 ай болып қалды да, а мына біз тоқтап бастағанымызға ғана тек 3 күн болды да. 4-ші күн бүгін. Бұрынғы кәсіподақ. А жиналысты біз былай сұрап жүрдік та, кәдімгі былай немен жазбаша, жаңағыдай ауызша. Ал біз мынандай жұмысты 2 сағатқа тоқтатып,
тұрғанымыз қаз бүгін 4-ші күні, да? Сіздің аты жөніңіз кім болады? Менің аты жөнім Қуатаев Ержан Бейсенбаев. А сонда бұрынғы кәсіподақ сіздердің не үшін көңілдеріңізден шықпай жатыр? Жұмыс жасау алмайды. Жұмысшыларға көмек алмайды. Біздің жұмысшылардың мүддесін қорғай алмайды апа. Жұмысшылардың мүддесін қорғай алмайды? Иә. Қай жағынан да болса да. Материалдық жағынан болса да. Даже мысалы ақшаны да жасырады. ПТК-ның уақытында мында комиссиялардың уақытында да ондай заттар істей алмайды. Үндемей тұрады. Бұл мүддені қорғау, жұмысшының мүддесін қорғамау деген. Айтып барса, ол кісі жұмыс берушіге айтып береді да, сосын жұмыс беруші сол адамды қолдайды да, үшін. Сондай жағдай алып тұр қазір. Шақырайық. Сәрі басқа шақырайық осында. Енді как генеральный директор ретінде емес, енді 3 күннен бері генеральный директор ретінде сұрадыңдар ғой. Енді как депутат ретінде областного мәслихатта осы жерге келсін. Давай, давай. Қырып отырған қыспағы жөнінде айтсын, түсіндірсін. Дұрыс айтасыңыз, дұрыс айтасыңыз. Е, Асхат бізді аямағанда біз неге аямаймыз? Дұрыс. Асхаттың істеп отырған іс қылықтарын бәрін білесіңдер ғой жігіттер. Е, заңсыз жұмыстан шығарып отыр ма? Шығарып. Любой адам. Өткенде Абылайдың бригадасындағы кім жігіттің аты кім еді? Абырай. Е, Абырайдың қандай кінәсі бар, а? Абырайдың өзі бар ма? Абырайға келіңізші. Сенің қандай кінәң бар? Сен не үшін шығарып жібердің? Жаңа не полный уақыт үшін. Жұмыстан шығарып жіберді. Не полный уақытыны жасап, сосын ана Абылай дегеннің үстінен арыз жазбасаң, сол үшін емес пе? Дұрыс тап айтшы. Кім жаңа Абылайдың үстіне тоқтат деп жазды. Асхат па именно соны айтып отырған? Асхат айтады, генеральный директор хочет мына кісіні именно ана анандай баланың үстінен арыз жаз дейді. Мына кісі жазбайды. Соның салдарынан жақсы дейді де, ертесіне мына кісіні басқа причинамен жұмыстан шығарады. Е, оның деген сұмдық мысалға. Сосын тағы бір кеше бір бала бар еді, ол қаяқта ол? Жұмыстан шығып кеткен. Кім қайда? Бегәділ қаяқтасың? Сен шықшы бері қарай ортаға. Тағы кім бар? Балдар қайда? Е, жігіттер, оның ұят ештеңесі қалған жоқ уже. Бетті ашып әңгіме айтатын уақытқа келді ғой. Келді. Е, біздердің де қазір жүргеніміз ана жерде ГОУ-дыға таска түсетіп та. Бәрі соның бәрі кесірінен. Басқа ештеңе де емес. Асхат кеше арыз жазды, видео жазды. Мына жұмысшыларды, мына автобекеттен тыс адамдар келіп, мына уақытына жібермей жүр дейді жұмысына. Бұл арыз түсіп отыр. Е, ол жалған зат қой. Біз сөйтіп болмады. Біз адамдар сөйтіп таптық. Жұмыс беруші даже маған бір видео жазады. БЖБ сияқты мекемелерді ұйымдастырушы дейді мені. Иә, ықтималды. Соған дейді, сосын тентек жас балдарды дайындап группировкада мен Аль-Каиданың мүшесі сияқты болып тұрмын олар үшін. Иә, ұят ар деген болу керек қой, шындығын жазса. Прокуратураға да. Прокуратураға арызданамыз обязательно. Ақпарат құралдары үстінен осы арқылы да арызданамыз да. Иә, бүгінгі таңда менің үстімнен 3 материал қозғап қойған. 3 материал. Е, тіпті бар ғой, слишком да ол. Сонда айтып отырған дейді, кәсіподақтың төрағасы болып Бекқали келмеу керек дейді. Егер ол келсе, маған покой бермейді деп айтады. Сонда біз жағдайымызды кім жазбайды? Е, біз кімге жүгінеміз? Бүгінгі таңда деген жазбаған жеріміз жоқ, бар жерге жаз. Сайлауға қатысып адам біздің жағдайымызды жақсылайды деген ой, бәріміз кепіл бере аламыз ғой, да? Қарап отырсаң. Енді қараңызшы мен жерде, мына кісінің аяғына сал салып отыр да бәрі да. Жұмыс жасатын осы кісі отыр. Подножка істеп отыр. Анаған тарттырады, мынаққа тарттырады, мына затқа тарттырады. Бұл кісінің жұмыс жасауына кедергі болып тұр да қазір. Онымен қоса жаңағы айтқан. Қол жинадық қой. Қол жинағымызға пешать етіп отырған кім? Сарай. Е, ол не қыл деп жатыр сонда, айтыңызшы соны. Мысалға. Қатысы болмау керек қой қазір. Е, ол билеп айтады не. Досниязовқа қарсылығым жоқ дегенді жаз. Кім жаздырып жүрген? Онда Сарай басқат жаздырып отыр. Иә. Бабыл жазды. Жұмыс берушіміздің кәсіподақтың арасындағы шаруаға неге араласады? Араласпау керек қой. Не деген прямой эфирге қосылып, мына жерде жұмысшылар забастовка беріп жатыр. Білмеймін, ешкіммен байланысқан жоқ. Кеше бір 10 шақты адамдай сол жаңағы
Табасовка, мыналар чыгармау деген амалмен он адамдай бүйрүкчө кардын жатка барабыз бул кудуга. Иэ. Фейсбукка турмун мен. Жака барабыз. Не. Киши сыраптан чыктык алат 11-лерди. Там алтыда киргенмин, катта 11-де чыктык 10 адам. 10-11 адамдын жобосу. Бүйрсө так суу адам, так шаптырып жатат. Мына жерге келмесин деп. Иэ, мын жерге келмесин деп. Сүйлөмөгүз керек бизге сонда. Өзүбүздүн өзүбүздүн айтатын ой пикирибизди айта алмау керек биз. Сонда мен Қазақстанның азаматы емеспін да сонда. Өзімнің ой пікірімді айта алмаймын да мен жерге. Жұмысшыларыма да, өзімнің коллегаларыма. Сонда амалға апарып отыр да Асхат. Көрісіңдер ғой. Ешқандай сырттан, ешқандай жаңағы басқа да күш жинап отырған жоқ мен жерде. Адамдардың әрқайсысы өздерімен өздері келіп отыр. Ешқандай басқа сырттан келген күш деген жоқ. Мен жерде бәрі осы мекемеде жұмыс жасайтын адамдар. Қарапайым халық. Мысалға жігіттер шынын айту керек, тәртіптік комиссияға қазір уволитет жібермесе екен деп барасыңдар ғой, шынын айтайықшы. Иә. Бұрын строгый выговор алмайықшы деп баратын едіңдер да, мүмкіндігінше. Процент 50% айлығымызды кеседі деп сөйтетін едіңдер. Қазір уволитет жібермесе екен деп барып жүрсіңдер ғой. Иә. Шындық емес па сол? Күшіне қарамай резко уволить етеді ол да. Иә. Үш затты ескермейді деп уволить. Міне мына жігітті мысалға. Бәр жігітті мысалы осы айқайдың басы осы 3-4 жігіттен сосын менен басталды. Шынын айту керек та. Мына жігіттерді незаконно увольнять еткенде бірінші тәртіптік комиссияның шешімімен сіздермен контрактты бұзамыз дейді. Содан кейін определенный уақыт өткеннен кейін бұларға оған дейінгі уақытта қағазын ешқандай актын бермейді жұмыс берушінің. Определенный уақыт өтеді 15 күннен кейін бұларға қағаз береді. Сіздерді кешіресіңдер, сендерді жұмыс берушінің қорғаныс құралдарын кимегенің үшін шеттеттік дейді. Бірақ қалай болғанда да бұлар ұры атанып қала береді. Бәріңіз білесіз. Ал ұрлықты ұйымдастырушы адамды жұмыс беруші өз еркіменен жұмыстан шығарып жіберуге мүмкіншілік береді. Ол не қыл деген сөз? Ол әңгімесі бұл жерде жұмыс айран ішкен құтылды, түбін жалаған тұтылды деген мағына алып келеді. Бірақ бұлар түбін жалайтындай ол жаңағы ұрланған мыс 140 метр мыс кабельдің бір теңгесін де көрмейді бұлар. Бұларды заставить етіп жұмыс жасайды. Бұл жөнінде видео кадрлері бар өздерінің түсірген да. Міне біздерді осындай қылып заставить етіп жатыр дейді. Оған да қарамайды. ПДК-да жігіттер айтады, бізді дейді мына іс материалдарын ГОВД-ға берің деп просьба жасайды. Оған да қарамайды. Айналғанда бұларды осындай күні жұмысқа шығыңыз деп бұйрық береді. Бұлар хат жазып, біздің ұрлық деген мәселені алып тастаңыз, содан кейін біз жұмысқа шығамыз деп. Бірақ ол үшін ештеңе істелінбейді де, бұлардың жұмысқа шықпағандығы жөнінде акт толтырып, бұларды қайтадан жұмыстан шығарады. Екінші рет. Енді бүгінгі таңға келгенде, бірнеше рет айтып жатыр, келіңдер жұмысқа қайтадан орналастырам сіздерді дейді. Сонда қаяқта заң кешегі шығарғаны қайда бұлардың? Ұрлық дегені қаяқта бұлардың? Дәл сол сияқты материал бойынша бірнеше адам жұмыстан шығарып отыр да, әртүрлі себептермен. Яғни жұмыс берушіге бүгінгі таңда ұнамаған адамның бәрі подстава арқылы түсіледі. Оны ішімізде істеп отырған азаматтар бар, бетіне айтып тілуге де болар еді, бірақ ол жігіт қазір жоқ мын жерде. Мысалға болдаман рахаттың іс-әрекеті бір емес екі рет мені подставить етуі, ол бекерден бекер зат емес. Шынын айту керек, ол маған арнайы істелініп отырған зат, акция. Себебі білет бұрғаудың бастықтары, тәкен біз үшін сөйлейтінін, біздің мұқтажымыз қорғалатында болсын, бұны жоқ қылу. Амал бұл жерде жоқ қылу тәкенді. Жігіттер мойындай шеш тұрды, Асхат қалай отырды бастық болып. Тіпті жағдайымыз ба, нашар болып кетті ғой жігіттер да. Қудалау, бір-бірінің аңдыған. Қорқыту, үркіту сондай емес па жігіттер? Өтірік емес қой. Біріңізді алып тұрсыңдар ғой, шынын айту керек. Бірдеңе деп айтуға сөзді қорқатын болдыңдар. Бір артық әңгіме айтсаңдар, Сарин туралы әңгіме айтсаңдар, сол күні ертесіне бастарын кетеді сендер. Мына зат қандай заманда кетіп қалды біздері. Дұрыс айтады, монархия. Демократия жоқ, бұл мен таңғаламын да, бұндай адамды неге
депутаттыққа кім сайлағанына таң қаламын да. Дауыс ешкім берген жоқ. Дауыс ешкім бермесе де ондай болса сатып алды ма, не қылды ол? Қалай ол мәслихаттың депутаты болады да? Өзінің мекемесінде 2013 осы 2016 жылы кешегі 13 май күні приказ издавать етеді 4 сағатқа шығу жөнінде. Біз бүгінгі таңда біліп отырмыз, Өземұнайгаз акционерлік қоғамының басшылары ашық айтып отыр. Бүгінгі таңда бұрғылау 147 миллиард ақшасын өзіне тиесілі алды деп. Яғни бізге келмеңдер, ол жөнінде бізге әңгіме айтпаңдар. Сіздердің 4 сағатыңызда біздің шаруамыз жоқ дейді. Бұл жерде 2016 жылға берілген скважинаны ерте қазып тастаған өздерінен көрмесеңдер дейді. Да, жұмысшының қандай кінәсі бар жігіттер? Төрт сағат былай айтқанда қолдан істеп отырған зат қой өздеріне. Солай ғой. Солай. 147 миллиард дейтін жігіттер біраз ақша. Алтайда мекеме мүмкін емес, 4 сағатқа өтіп кетуі ондай. Бұл Жаңаөзен қаласындағы бұрғылау жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысшылары, жұмысшылар жаңағы жұмыста қудалаудың болып жатқанына сосын деген осы компанияның ішіндегі құрған тәуелсіз кәсіподақтары бар ғой, өздерінің осы кәсіподақтардың жұмысына риза болмай, өздері қайтадан кәсіподақтың конференциясын ашып, өздерінің жаңағы кәсіподағын сайлаған екен. Бірақ оны жұмыс беруші жақ қабылдамай, келіспей, келісім шартқа отырмай, сондай әрекеттерге құдалау әрекеттерін жасады деп айтып жатыр халық. Соған байланысты бұрғылау мекемесінің жұмысшылары мына жерде шамамен 600-дей адам бар. Елдің айтуы бойынша 600-ге тарта адам жиналып тұр бір уақыттың адамдары. Бұлар бүгін 4-ші күн күнде таңертең 2 сағатқа осы жерге жиналып, жұмысты тоқтатып, наразылық білдіріп тұр екен. Бүгін 4-ші күн талаптары біздің кәсіподақты өзіміздің сайлауымызға кедергі жасамасын, жұмысшылардың құқығын қорғайтын нағыз жұмысшылармен жұмыс жасайтын кәсіподақ керек. Сосын деген мекеме басшысы жұмысшыларды себепсіз қудалауды, қорқытуды тоқтатсын деген келсін орнынан. Керек емес бізге ондай бастық депутат кем бөлі. Мәслихат депутат еще. Өздеріңізді қорғап тұрған жоқ. Жігіттер, сендерге ешкім кепіл бермейді ертең. Бригада сияқты жағдайға түсетініңізге ешкім кепіл бермейді. Сол жерде тұр, жұмысқа шықпай. Осылай тұрғандарына 4-ші күн. Жұмыс істейтін адамдар күніне 2 сағатқа жұмысқа бармай жұмысты тоқтатады екен. Бүгін 2 сағатқа, иә, бүгін 4-ші күн осылай наразылық білдіріп тұрғандарына. Ешқандай басшылар келіп араласып жағдайды біліп жатқан жоқ. Шаруасы жоқ тіпті олардың. Олардың директор келген жоқ қой да. Бір келіп ортаға шық, бір әңгімесін айтқан жоқ қой басшылардың біреуі деді. Тек бір адам келді, онда да ол келіп айтты біздерге. Жұмысқа шығыңыз жігіттер, балақтым, жұмыстарыңа шығыңыз деп. Директор ретінде де, депутат ретінде де келіп тіпті дым айтқан жоқ қой да алдымызға тұрып. Дым айтқан жоқ. Дым да бір аузынан бір сөз шыққан жоқ, даже оны келіп мен жерге. Түрінде көрген жоқпыз тіпті. Сырттан жаңағыдай қудалау жасап отыр. Сонда сіздер қазір мысалы жұмысқа баруларыңыз керек қой? Мен біз сіздіңіз дұрыс, иә, біз жұмысқа баруымыз керекпіз. Бірақ сіздер бармай талаптарыңызды қойып тұрсыз. Иә, талабымызды қойып тұрғы, иә. Сіз енді жалпы нақтылап тұрып талаптарыңызды санап тұрып айтып жібересіз ба маған? Талап па? Талап міне мына кісінің Бекқалиевті, Сәкенді қазіргі таңдағы жұмысына кірісуі. Сосын жа айттым ғой сіздерге, бір 10 шақты адамның. Бекқалиев Сәкен деген сіздердің жаңадан сайлаған кәсіподағымыздың жұмыс жасауы бірінші талап. Екінші талап мен жерде Сариев Асхат кетсін. Кетсін ау!
Маслихат депутатының маслихат жиналысы. Ол депутат бір жағынан басшы, біздің мекеменің басшысы. Сосын қазіргі тыңдап отқан мына біздің мекеменің несі бар ғой, жаңағы өтірік айту ойынша жаңа кризиске ұшырадық, мризиске ұшырадық дейтін, соған жауап беру искусствоны істеліп отқаны бәрі. 4 сағаттық жаңағы қағаз нелері. Яғни жұмыстың көлемі бар, иә? Жұмыстың көлемі бар. Біз 2016-ның объемін алдын ала 200%-ға орындап тастап отырдық. Былай айтқанда. А бізге қазір оны айтпайды. Біздің істелген бұрынғы бітірген объем скважин, 2016-ның скважинын бітіріп тастаған затты бізге ол жағынан тіпті айтпайды, бізге басқа зат айтады. Бізге 4 сағаттық қазір бюджетте ақша жоқ деген әңгімелер айтады басшылар. А сіз өзіңіз атыңыз кім? Нұрлыбаев Ақылбек. Ақылбек кім болып жұмыс істейсіз? Мен бұрғышы көмекшісімін. Бұрғышының көмекшісі? Иә. Енді сонда қысқарту болып жатыр ма мекемелеріңізде болғанда? Қысқарту болып жатқан жоқ. Қысқарту емес енді. Сағат қысқартып жатыр. Сағат қысқартып жатыр. Сағат қысқартып жатыр. Сізге бір норм сағат 90. Статистика айтайыншы. Осы полугодияда Өземмұнайгаз мекемесінде, Өземмұнайгаз примерно ояқта бір 10,000 12,000 адам жұмыс жасайды. Сол жерде тек қана 12-13 адам шығады осы полугодияда. А біздің мекемеде, Бұрғау мекемесінде 2200 адам істейді. Полугодияда 68 адам жұмыстан шығарылады. Ол сонда қалай болғаны? 60-90 көтерілдіктеріне кім кепіл береді? Кім кепіл береді? Бізге ешкім кепіл бермейді. Үлкен мекеме, 12000 адам бар мекеме, полугодияда 12 адам шықса, бізде 2500-ға жетер-жетпес адамның ішінде 68 адам полугодияда жұмыстан шығады. Құдалау болып жатыр. Құдалау. Бұл жерде мысалы ПТК-ға баратын болған кезде бізде мысалы сөгіс, қатаң сөгіс, тағы да бірінші астроение, сосын барып ең артқысы болды увольнение да. Енді егер де мына істеген жұмыстың барысында істеген іс қатты кәдімгі заңсызға келетін болса, мысалға ұрлық бірдеңе болатын болса, онда болды астроение, увольнение болады. А бізде басқа жағдайларда мысалға былай кеш қалып қою или болмаса басқа бір жағдайларға мына алдыңғы үш заты ескерілмейді да, тек комиссия резко вывод шығарады жаңағы. Біздің мекемеде бар ғой, в общем олай заң бойынша жасалмайды. Жұмыс беруші не айтады сол болады, болды ол, дұрыс болсын, бұрыс болсын, солай ғой жігіт. Бастапқыда осы мәселелерді айтпай жатып жиналыс сұраған болатынбыз. Сол жиналыс жасатпау үшін әртүрлі жағдайлар жасап отыр. Жалған ақпарат беріп КНБ-ға, ГОВД-ға жалған ақпарат беріп адамдарды қудалап, бұлар біздерді үгіттеп жүр деп халықтардың арасынан өтірік қол қойдыртып сөйтіп қудалап жатыр мына біздің жігіттерді. ГОВД-ға шақыртып жатыр сол мәселе бойынша. Жиналыс сұраған болатынбыз біздер. Ең бірінші жағдай ушып тұрып отқан Зариф Асқаттың өзі депутат қой, осы жерге келіп айту керек еді жағдайдың бәрін. Жиналыс бола ма болмай ма деп та. Ол тек қудалап әр бригадаға адамдарын жіберіп балдарға қысым көрсетіп қол қойдыртты да. Жұмыстан шығасың. Біздер дейтін енді жиналысымызды кеше жасадық. Бекқалиев Садуақас жаңағы кәсіподақ төрағасы болып сайланды. Хаттамамыз бәрі заң жүзінде да. Енді сол кісінің жұмыс жасауына кедергі салып отыр да. Біздің кім? Жұмыс беруші. Енді жаңағы арыздар жазады, бүйтеді, в общем сондай жағдайлар ұстап жатыр, жұмыс жасатпай жатыр оған. Сол бірінші талабымыз сол, жаңағы Бекқалиев Садуақас жұмысын еркін жасасын. Біз екінші талабымыз жұмыс беруші кетсін ғой да. Кетсін. Зариф Асқат мырза кетсін жұмысынан да. Сол біздің талабымыз. Енді осы жерде сол 2 сағат тұрасыздар ма? Қазір жалпы не істейсіздер? Халық шешеді бұны. Халық шешеді. Сіздер қазір басшыларыңызды күттіріп тұрсыздар ма? Басшылар төрт күн болды келгеніңізге апа. А басшыларыңыз біледі ма сіздердің бұл жерде осылай? Білген не айтып отырмын апасы, екі ай болды біз дейтін жүргенімізге жат жазып та. Келе жатырмын. Сізге
Сәл тез талай қонды. Мен енді Сағынбай Бесірхан деген қала әкімінің орынбасарымын. Я өзі жаң өзеннің. Енді менің қасымда мына екі кісі келіп тұр. Маңғыстау облыстық кәсіподақ төрағасының орынбасары Құмарым Бердәлиев азамат келді. Екінші Қазақстан мұнай-газ салалық кәсіподағының Маңғыстау облысындағы өкілі Ахат Қалай айтып болсын айтып кішкене. Шырай жігіттер. Сөйлеп болсын сосын. Сөйдендің сапатырмаға сөйлемейді. Бір-бірде айтатында да айтып. Тұрыштан. Обыт алып кетті. Күніме түрмен қайтайды шәкірт бар. Бір-бірлеп кемімен бобыды тасып жатыр құлаға шүкір. Халыққа жұмыс істеп жатыр. Халықтың мұң мұқтажын тыңдамай тек бір-бірлеп сөйлеп жатыр. Мен сөйлейінші. Мен қатты сөйлей алмаймын. Осы біз бар ғой. Осы ашынған халықтың бар ғой. Бір конференция ашқызбай сол себепті мына халық төрт күн болып не бізде әкім келмейді, не әкімге де жазылды, бәріне ешкім қабылдамайды да біздің арызымызды, мұқтажымызды. Жылдың басынан барса қудалау, ананы да шығарып жатыр, мынаны да шығарып өтіп жүрміз, ұрлық жасады деп, ұрлықты жасап отырған өздерінің басшылары, шеберлері міне өтірік емес, күнде сосын, кембі сосын. Бір конференция үшін тынышталайық. Біздің ешқандай есіміңіз кім жаңа Сендер жаңа өзенде ешқандай не жоқ мына деп. Қалай берді? Талап айттыңдар ғой, сосын талапқа сай сәйкесқа жауап берейін. Бірінші конференция шақыру жөнінде. Жауап бере аламыз ба? Конференцияны өткенде жігіттермен келіп, сайлап тастадық. Қазақ. Иә. Сол сіздің жинаңдарды. Сізімін жинаңдар дедік, бізде қарсылық жоқ. Егер де 50% асатын болса, халықтың талабы, ондасы конференция өткізуге болады. Төлеген Мырза жөнінде не айтасыз? Осы бірінші 2000 қай жылы? 2012. Сол күні келген кезде сізге кім телефон шалған? Осында болмайды екен сіздің осы жерде тұруға. Сіз айттыңыз ғой біздерге, білесіз ба? Ол деген мекемеде маған айтылды, мынау деген территория мекеменікі, бірақ та мұнай газ саласында жаңағы кәсіпорында өкіл дейтін. Бірақ та біздің мына салалық аумақтық келісім бар, жұмыс беруші кәсіподақ акиматтар. Ол уақыттарда біздер мына өкілдер
мына жұмыс орындарына бірақ та объектігіміз қатысуға баруға болады. А онда сіз мынау енді объектіңіз бұл авто бекеті ғой. Авто бекеті. Бірақ та олар біздің частник не орын деп. Бірақ та мен оларға ескерту жасамадым. Ескерту жасамадым. Жасамадым. Сіздердің өкілдеріңіз келіп, кешке сағат 3-те кешке қарай. А өзіңіздің хатыңыз жайында не айтасыз? Соны таңатпай, таңатпай келіп, хатыңыз жайында не айтасыз? Осы хатыңыз жайында. Осы жазған хатыңыз жайында не айтасыз? Қандай хат? Берген хатыңыз жайлы. А? Хатыңыз жіберген. Жіберген хатыңыз жайында айтасыз. Өзіңіз облыс правкомға барғанда сіз вообще мүлде танымаймыз дедіңіз ғой, білесіз бе, Төлеген Мұрзаны? Сосын дегенде ол 12-ші жылы сайланатын уақытында мен ол уақытта Төлеген Тілеген таныған жоқпын. Білген жоқпын. Сайланғаннан кейін таныдым. Солай деп айттым. Сайланғаннан кейін. Сайланғаннан кейін сосын барып өзімнің тәжірибемді, өзімнің кеңесімді бердім. Қалай жұмыс жасау, қалай жүргізу сондай. Солай деп айттым. Ол деген жөнінде не айтасыз өзіңіз? Мен сізге айтамын. Мен сізге түсіндіріп айтып отырмын. Хатыңыз жайлы айтыңызшы. Ол хат деген енді электронный переписка деген ол жеке өзіңіздің перепискаңыз. Жоқ, сізді жоқ, жеке. Мен дұрыс сөйлей берсем болады ғой. Сіз бүйтіп айтасыз да міне мына жерде де мен жаңа айттыңыз ғой сіз, мен ескерткен жоқпын дедіңіз. Бірақ та оның алдында Төлеген мен сені қалай қорғау үшін баратырмын деп жазасыз да хатыңызда. Қалай сіз ескерткен жоқсыз да сол жерде да? Сіз бір сөз түсініп алыңыз да. Қалай сіз ескерткен жоқсыз? Сіз жаңағындай сіз толықтай ескерттіңіз. Мен олардың ордасында болдым жаз. Біз не жыланбыз ба? Орда жасаймыз. Мен жұмыс берушін ескерткен жоқпын. Жұмыс беруші. Жоқ, сіз если профкомитет ескертсеңіз, неге ол бәрін ескертпейді? Мынаны дәм болсын деп тұрмаңыз сонда. Солай болып тұрмаңыз. Бірақ та мен сіздерге олардың арасына бардым, осы ордасына бардым. Конференция жөнінде мен сіздерге тоқтай тұрыңыз, тыңдап тыңдаңыз. Сөйтіп жаздыңыз, сіз айтасыз да сосын сіздің араңызда құлақ бар, ақпарат қалай түсті, анау мынау деген әңгімелерді оған не айтасыз? Сіз как сізді не ретінде лидер ретінде айтасыз? Ашуға болады. Халықты екіге бөліп отыр ғой. Ашуға болады. Неге бұл кісілер осы бригадаға аралап жүр? Аға, жауап беріңізші. Директор мына жиналысқа да, конференция мына жиналысқа, кәсіподаққа қатыса ала ма? Кедергі жасауға бола ма заңда? Кедергі? Иә. Кедергі жасаймыз. Неге жасап отыр? Онда неге жасап отыр? Сол үшін ашылды. Сол үшін жауап берші. Сіз өзі көрдің ғой кедергі жасап отырғанын. Мен оның бәрін көрдім. Иә. Енді неге айтпайсыз осыларға? Міне, әкімге айтпайсыз ба? Білім деп отыр ғой. Мына әкімшілік мына мекеменің ішіндегі шаруаға араласа алмайды. Құқығы жоқ. Иә. Біз сіздің іс шаруаға араласу құқығымыз жоқ бізге. А директор тарапынан араласып отыр ғой. Жоқ, енді бір қарап директор енді өзі жұмыс беруші мен кәсіподақтың арасындағы өздерінің мәселесі болса, ол мәселе жөнінде мына кісілер айта алады. Иә, келісімі несі бар олардың? Олар өздері айтады. А біздің сіздерге конференция шақырма деп айтуға біздің құқығымыз жоқ. Ол өздерінің шаруаларын. Иә. Жұмыс беруші мен жұмысшының арасында шаруа. А біз әкімшілік араласып шақырып, бүгін шақыр, ертең шақыр деп күн кеше алмаймыз. А онда неге КНБ, не ГОВ-да қысым көрсетіп отыр мына? Білмеймін ол енді. Ол бәрі заң. Тікелей Асқаттың үстіне қолдауымен солай қысым көрсетіп отыр. Ол болса заңға беруге болады. Әкім мырза, заң қарайды. Бұл дау дейді, қашан не деді? Мынау дейтін бір халық бір терезеге сындырып, тас лақтырып жатқан жоқ. Ешқандай артық сөз сүйіріп жатқан жоқ. Көріп тұрсыз, төрт күннен бері не әкім, не ешкім хабарды алған жоқ. Бүгін келдіңіз, Құдайға шүкір. Оған да сау болыңыз. Ұмытып кетпегенге. Иә. Есіңізге түскен екен. Рахмет. Сау болыңдар. Бақытты бол. Былай істеңізші. Мына бізде мысалы мекеменің ішіндегі шаруаның бәріне күнделікті жиналысы несіне біз араласа бермейміз ғой іс шаруасына. Біз ағын мына бүгін естідік мына шаруаны естідік хабарды, сосын келіп мына жігіттермен келіп жатыр. Мына жігіттер бізге хабарласты, осы кәсіподақ жөнінде конференцияде наразылық бар екен деп. Міне келіп түсіндіруге келіп тұр қазір. Қазір сұрақтарымды бердім деп конференция жөнінде. Міне жаңа бір әңгіме айтпай тұра тұрыңыз. Кәсіподақтар тұра тұрыңыз. Бірде бір әңгіме айтайын. Тұра тұрыңыз. Айтады ол да. Мен айтып алайын. Салалық кәсіподақ. Иә. Танысты ғой. Бір әңгіме айтайын. Бұл жерде Асқаттың арызы қаралады.
мына мына жерде 600 адамның қаралған. Қандай қаралған? Сіздер бізді жиналыс жасауға Асқаттың қысын көрсетіп отқанына әкімге жан жаққа бәріне қатты ұстағанбыз. Прокуратураға бәріне берілді. Қаралады. Бәрі қарызда қаралады. Так, жігіттер. Қудалар деген тіпті қашап қойлады, солай айтышады. Сабыр, сабыр. Шара сақтандыр. Кем бі деген арабучы емес пе жоқ, былай? Бекболат. Сен тыңдадық қой. Қойсын. Мен облыс кәсіподағынан келіп отырмын. Сіз болдыңыз ғой. Міне жігіттер, бізге 5 күн келді, 5 күн. Иә, Төребек бар, иә, Бауыржан бар, тағы-тағы сондай жігіттер. Біз жақсы білеміз жағдайды. Иә. Осы облыстық кәсіподақ жұмысшылардың мүддесін қорғайды. Айттым ғой сіздерге. Иә. Енді де былай конференция өткізу. Заңды түрде конференция өткізуіміз керекпіз. Заңды түрде. Әр цех біз өткіздік конференция. Кешегі конференция. Жігіттер, тыңдаңдар деймін. Кешегі конференция емес ол. Конференцияға әр цехтан, әр бригадтан бір-бір екі адамнан сайлайсыңдар өздеріңіз. Кімді сайласыңдар, сені сайлайсыңдар. Тыңдап алыңдар. Жігіттер, тыңдап алыңдар деймін. Тыңдап алыңдар. Сосын кәсіподақ конференциясы өтеді. Сонда сайлайсыңдар. Кімді сайлайсыңдар, өздеріңіз білесіңдер. Солай ғой. Солай. Тыңдаңдар деймін. Тыңдап алыңдар деймін. Кәсіподақ туралы. Тыңдап алыңдар деймін. Еркін жұмыс жасасын, жасасын болды. Тыңдап алыңдар. Заң халықтың сөзін сөйлесе, біздің сайлаған адамға бар ғой, еркін жұмыс жасасын, соған көмектесін. Басқа әңгімен қажеті жоқ мына жерде. Көмектесін. Бекалин Сакин арқайын жұмысын жасасын бұл. Қуатаев Ержан Бейсенбаев. Ержан. Ержан. Тыңдап ал. Конференция өткізу керек заңды түрде. Жоқ, біз кеше заң түрде жасадық. Енді заң бар екен ғой мына жерде. Заң бар. Екі айдан бері қайда келді ғой сіздің келген адамдар? Өтірік алдап қашып кетті. Қалай сене береміз сендерге? Заң қай жақтан келді? Екі ай болды осы. Шымда. Мен сізден келді ғой. Мен қазір келдім. Тактика сіздің еңіздің атына келген жоқ. Мына кісі кім болады? Біздің келген жоқ. Мен сізге деп айтамын. Екеуіңіз екі бөлек келген жоқ. Мына кісі кім болады? Мына кісі кім болады? Мына кісі кім болады сіз? Кім болады? Сізге білесіз ба? Біз 10 рет барғанымыз сіз білмейсіз ба? 5 рет келдіңдер. 10 рет келдіңдер. Бес рет келдіңдер. Міне мен 6 рет мен келіп тұрмын сіздерге. Айтып тұрмын қазір. Тыңдаңдар. Біз бұрыннан сұранып жүргеніміз общий жиналыс. Общий собрание. Общий жиналыс болды. Тырыштаң, мына жерде бірдеңе айтып тұрсың. Тырыштаң. Шеше алмайсыздар ма жиналысқа? Кетіп жиналмасыз. Жігіттер шулама. Жинал, мен сізге айтып тұрмын. Музыке сұрақ қойып жіберейінші. Үлкен ағаларымыз келіп тұр екен арамызға. Мына төртінші күнде тұрып жатқанбыз. Ең бірінші күнде екі сағатымызда бір айтайыншы, Күнсұлу деген менің шешем сөйлеген екен осы ортада халықпен бірге. Сол қазір 10 күндікке жауып қалды Ақтау облысына да. Ау. Соның мәселесі вообще шешілмей жатыр да. Халықпен бірге болысқан адамды қамап ұстады да. Баласына жаны ашып келіп осындай. Баласы бізде. Мен осы міне осы мекемеде жұмыс істеймін мен де. Ау. Баласына жаны ашып келген адамды жауып тастайды 10 күнге. Қандай басыздық? Бұл құда қалау ма, низат бұл? Не деген сөз сонда? Бұл деген адамның әрқайсысының артынан түсе беретін отырса, бәріміз де алып кетсін. Одыға қарата. Бір-бірлеп тастайды. Бір-бірлеп қорқытады. Әйел адамды жауып отыр. Айтайыншы, Күнсұлу танисыз ба ағай? Күнсұлу танимын ғой. Айтайыншы, бұл жөнінде мен нақты білмеймін. Бұл кісінің неге жабылды, неге қалай жабылғаны жөнінде заң орны бар, жауап берсін. Біз заң орнында, мен қазір осы сіздің осы сұрақтан кейін қазір заң орнына сұрайын. Заң орны не деп жауап береді? Мен сіздерге жазбалы хабарлар берейін. Осы күнге дейін сол жерде сарит сөйлеп жүрген жоқ па? Сарит сөйлеп жүрген жоқ па? Жұрайшық жауап берсін. Сара қолдануға ола ма екен шығарып алуға? Енді бұл заң айтады қазір. Мен орган адамдарына айтамын, солар ол бала үшін шырылдап келіп сол айтқан үшін жауып тастайды. Баласы үшін шырылдап келген үшін қорғайды. Сіздер үш күн бойы тұрған кезде ешкім келген жоқ. Сіздер үш күн тұрған кезде ешкім келген жоқ. Сіздер журналистер келгесін олар амалсыз келіп тұр. Солай мына жөнінде сізге қағаз жүзінде неше күн болды апарғанымызға? Осы бұрғылаудың жиналыс жасап беруіңізді
Неше күн болды? Неше күн тұрдық сізге? Біз сізге неше ай болды сізге барғаныңызға? Қағаз, сіз бәрімен таныссыңыз ғой, өтпіне керек мен жерде. Иә, гос жиналыс жөнінде. Конференция өтіп жөнінде жаңа да айттым ғой. Біз сіздің іш конференцияңызға іш жұмысыңызға араласа алмаймыз. Бізге әкімдік ондай құқық бермеген. Ана мекеменің ішінде конференцияға араласа алмайды, құқық бермеген. Жоқ, енді біз бізге араласып қалғандар, сонда бәрі болады. Кімнен сұраймыз көмек? Серіктес қой, сендер шешілетін мәселені өздеріңіз шешіндер, ішкі мәселелер. Енді кеше шештік қой. Қоюға, өткізіп деп айтуға. Енді жарайды, сіз сөз айтып отырсыз. Біз кеше, біз кеше, күні кеше. Почему вы стоите? Четвертый день сегодня, да? Да, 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 сегодня мәселеміз біздің наш правком, біздің правком жұмысын дұрыс жасамайды. Той қорғамайды. Бір конференция ашу. Бастықтармен бірге жұмыс жасайды. Бастықтармен халық мұң мұқтажын айтып барса, ол бастық айтады, сосын бастық ол адаммен айналысады да. Яғни айтқанда сенің бетің ұнаса кел жұмыс жаса, ұнамаса бар кете бер да. Сондай жағдайлар орын алады. Сосын мына төрт сағатта искусственный өтіп жатыр деді мен. Сол мәселе бар да. Сосын мына жұмыс берушінің қудалауы сол мәселелер бар. Сол бойынша халықтың наразылығы мына қазір. Қазірдің өзінде мысалы біз қазір голдыға шақырып отыр да. Что вы сейчас требуете? Требуем. Біз дейтін, біз кеше жиналыс жасадық. Кәсіподақ жиналысын жасадық өзіміз. Осы жұмысшылар болып қалды. Сосын біз Садуақас Бекқалиев деген азаматты арамыздан төраға қылып сайлады. Енді соның жұмыс жасауына аналар кедергі жасап отыр. Солай болып қалды. Скажите, пожалуйста, вы пробовали до этого мирным способом каким-то? Да, мирным способом. Бакимат. Они все знают. Не областной, а қалалық қалалық акиматқа бардық. Сол кезде сол затты шешуге бардық бізге. Городской областной инстанцияның бәріне кіріп шықтық біз. И что вам сказали? Сосын жаңағыдай мынаны айтып тұр ғой, біз араласа алмаймыз. Конференция аш, ананы біз араласа алмаймыз. Четыре дня вы уже стоите. Кто вам приходил? Что, решается вопрос? Бүгін ешкім берген жоқ, тек журналистер келіп кезінде басшылар кетті. Журналистер келіп басшылар кетті. Журналистер келіміз дегенде әкім де келді, бәрі де табылды. Жақсы, шүкір, сау бол. Рахмет. Азамат жігіттер екен. Сіздер журналистер келді десе ешкім де келмейді екен. Голза жігіттер алды, голза жігіттер. Голза жігіттер алды сіздер. Біздер міне екі үмітке бару керек еді. Голза жігіттер. Сколько сегодня человек присутствует здесь? Кто? Какие должности у них? 700, 700. Еще 685 адам болып, осында жиналысты аштық. Әкімшілік өзіміздің правкомды сайлап алдық. Бізге қызығушылық қатты көрініп жатыр. Бір-бір деп бәрімізді кембаға шақырып жатыр. Соны тыңдасаңыз, осы төрт күн болды. Не әкім, не бастығымыз Сариевке дейін келген жоқ. Осы күнге дейін кеше контордың алдына бардық, онда да шыққан жоқ ешкім Сариев. Айқайлап-айқайлап кеттік. Скажите, что стало последней каплей, что против профсоюза, что вы решили все-таки, что надо сменить? Жылдың басынан бастап 68 адам жұмыстан босатып отыр мына. Что? Бұрғылам. Из-за чего? Ешқандай. Құдалық жасап, құдалық жасап. Бүгінгі дейін. Можно ваше имя, фамилия? Бекболат Берекет. Вы стоите по 2 часа в день, правильно? Да. А потом біз заңға ешқандай қайшы келіп тұрған жоқпыз. Біз әкімге де жаздық, бәріне де жаздық. Жігіттер. Бізді жаңа жігіттер бар ғой. Тобында жатқан жігіттерге. А? Ну ты потом, ну вы записывали. Мы вас записывали. Потом тогда вы... Нет, а можно вас комментарий? Можно вас комментарий? По поводу сегодняшнего собрания или что здесь происходит? Вы сегодня... Вы не знали, что 4 дня люди постоят? Нет, я буду держать. Вопрос на протесты,
Он представитель два дня назад ездил. Два дня, второй день. Сегодня я приехал. На прошлый вступил на Рыбалов. В общем, мы говорим, в рамках закона нужно провести Будет ставить вопрос о недоверии работающему профсоюзу. Там и будут перевыборы. Кого они хотят избрать, кого изберут. Но они говорят, не дают им эту конференцию провести. Для этого и мы приехали. А то есть надо было забастовку устроить, чтобы приехали и организовали конференцию? О, молодец. Я вам скажу, есть свои процедуры. Есть свои процедуры. Мы им говорили, мы с ребятами встречались. Но народ не вытерпел просто. Вот и все. Скорее всего, действительно дошли до кондиции. До крайней точки, скажем так. Что необходимо сейчас, чтобы собрать эту конференцию? Какие процедуры? Вот они говорят, они и в прокуратуре были, и в акимате, до того, как... Куда им уже пойти, чтобы наконец-то дали конференцию? Они пришли к нам, вот мы приехали. Сейчас будем встречаться с руководством и намечать день проведения собрания. Вот и все. То есть и все, проблемы и все, решены. И все. Будем проводить общее собрание. Секретарь, до этого они у вас не были? Ни разу? Нет, до этого были, я вам говорю, до этого были. А почему тогда не провели конференцию? Что? Конференцию почему тогда не собрали? Необходима процедура, я же вам говорю. А какая? Необходимы процедуры. Законы и процедуры нужны. Время, конечно, время нужно. И вот за это время народ вышел. Вот и все. Но проблемы решить можно и в ближайшее время. Ну, работники, да, не вышли, да, общие собрания. Да. Да. Ну, для этого то, что работники согласно закону, статье 4, проведение собрания согласуется с работодателем. Бүгін төртінші күн Жаңаөзен қаласындағы бұрғылау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесінің алдындағы автобекетке жиналған бұрғылау мекемесінің жұмысшылары төртінші күн бойына жұмысты тоқтатып 7 сағаттан жұмысқа шықпай отыр. Олардың талаптары өздерінің құқықтарын қорғайтын әділ профсоюзды сайлау, жұмысшыларды қорғауды тоқтату және мекеменің басшысы Каримовтың орнына кетуін талап етіп отыр. Бірақ осы уақытқа дейін олардың кәсіподақты қайта сайлау туралы талаптары ешқандай орындалмағанын айтып, олар екі ай бойына қалалық әкімдікке, облыстық кәсіподаққа барлығына хат жазып, қазіргі сайланған кәсіподақтарының өздерінің көңілдерінен шықпайтындарын айтып, қайтадан конференция жасағылары келгенін айтқанмен, оның ешқандай да орындалмағанын айтады. Жиналған жұмысшылардың барлықтары тек бүгін бірнеше баспасөз құралдары осы жерге келгеннен кейін ғана кәсіподақтан, облыстық кәсіподақтан және қалалық әкімдіктен адамдар келді деп түсініктеме беріп жатыр. А его по каким-то мотивам взяли и уволили. То есть, я считаю, что незаконно. Хочу, по вам, да? По вам. Я не знаю, я хочу его с ним поговорить, я не могу найти его. Кимда. Можно ваше имя, фамилию? Да, Туманин, да, Туманин. Центр Министерства области. А кто-нибудь из руководства Баргалам нет? Да, нет. А, вы же? Обращайтесь с просьбой организовать собрание, поменять профсоюз. Ол балдар жауапсыз. Ал сол жауап, ал сол жауап. Сол жерде тұрған, сол жерде. Жоқ, ол балдар не, кеңес ешкім жоқ, қозғалмайды. Ол балдар. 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 Ол балдар.
Болды. Халық көңілінде ғана сайлау отырып, бітті болды. Кеше өткіз 680 адаммен, сонда да мына мен. Сіз енді жоқ, былай істе көрді. Жиналыс жаса көреді. Жиналыста кім дейтін Төлеген деп шығармыз керексіңдер. Төлеген отырып отчетін беру керек. Заңды түрде сонда жаса көреді. Онда жалпы жиналыс сұрап отырады. Заңды. Не жалпы болсын. Ну өткізу керек. Халықтан қорқып, халықтан қашып не істеп шығарған? Айтсын сол жерде, айтса сұраңдар. Иә. Не істедің сен үйіңді сығарды? Сөйтіп көрек болды бітті. Яна. Он адам шығарды, он адам. Он адам. Он адам. Төртінші күні 2 сағаттан жұмыс істеп айттыр. Аналарға. Жаңаөзен қаласындағы бұрғылау мекемесінің алдында автобекеттер жұмысшылар осы жерде. Құтысының не қатысы бар? Құтысы қатысы бар. Құтысы қатысы бар. Құтысы қатысы бар. Айтып отыр. Міне мына балдар сұрап тұрғандар, бәрі адамдар балдар деп. Атыңызды айтасыз ба сіз? Туманов Нержан Отырбайұлы. Сіз облыстық кәсіподақтан келдіңіз, иә? Ал мына кісілер деген айтып жатыр ғой, міне, екі ай бойына біз жиналыс жасай алмай жатырмыз, кәсіподақтың төрағасын сайлата алмай жатырмыз деп. Сіздер неге араласпадыңыздар осы уақытқа дейін оған? Біз міне келіп тұрып, осы естіп келіп тұрып. Бүгін ғана естіп тұрсыздар ма сонда? Жоқ, бүгін емес. Өткенде құрым апасы, мен осы сұрағыңа жауап берейін. Мына мұнайгаз салалық кәсіподағының жаңағы Маңғыстау облыстық филиалының төрағасы жаңағы Абдулкарим Қалбай келген болатын мында да. Бірақ айтып отыр. Ол деген білмеймін, 200-ді позиция ұстанып кетті. Келді біздерге, якобы анандай мынандай маған болмайды екен деді. Сосын ары қарай жаңағы Төлегеннен кешірім сұрайды, хат жазып, письмосы бар бәрі. Он адамдарды не қорғау үшін емес, жалпы пришел жаңа уладитті, все былай айтқанда. Ол былай айтқанда тұр, міне мына жерде ұялмай тағы келіп тұр. Осы анадамын қатты оқымайсыз түрі өкімен. Бар ма сенде? Бар ма сенде? Бес ұялмайды анадамын бар үшін. Әне, дауыстап оқисыз ба? Саумас. Бұл сіздердің деген облыстық профсоюзға жазған хаттарыңызға жауап па? Жоқ. Қорғайтын болып, біз жаңағы басшылар сізге істі болмайды деген сөз жарты сағаттан жоқ болып кетті. Бір кісі хатын мінекей бәріміз оқып отырып көріп отырмыз. Қазақ радиосы. Кішкентай мекемеде жұмыс істемейсіз.
үлкен мекеме дұрыс па? Ең мына жұмысшылардың наразылығы бар деп салау ғой. Жай айтып қой, әркім өзі ой пікірін айтады ғой. Жай айтқанда мына жұмысшылар екі айға жақын басталды ғой. Мына профсоюзге наразылық болды. Әлеге, түсіріп отыр ғой, емес пе? Түсіріп отырсыз ба? Біз неге береміз? Наразы болып отыр ғой. Қарсылығын білдірді. Біз ол профсоюзге келіспейміз. Біздің құқымыз қорғалмайды деп. Ол сөйлеп куәсі бар. Сол талабымыз біздің қанағаттанбағаннан кейін басқа профсоюз өзіміздің бар. Профсоюз деген адам біз жұмысшының өз еркіміз бар. Кімді қою? Өткен ақшаны біз удержен ұстайды ғой 5 пайыз сайын. Біз мысалы мына жұмысшылар Сәкенді қояйық деп шештік бір ауыздан. Енді ол кісіні біз шешсек қысым жан жақтан алады. Ол одан кешегі алып кетті. Жаңа тартанда төлегенде кешегі өзі бірсе кетер, бірсе кетпейді. Басқа рұқсат сұрайын. Қандай мағынада? Халық наразы. Сіздің жұмыс жасауды келіспейміз десе, ол мен басқадан сұрап жүрген қазір. Кетемін кетпейді деген ол бола ма ол? Жалпы оның жауабы мысалы халықты сіз бар ғой мына жаққа тұрып боласыз алдында қарсылық алайыншы мен не хат жазасыз мен оқып бере ғой сіз ол хатты не себептен жаздыңыз айтшы не себептен жаздыңыз ордасында ол сіз кімге құлақ бар араларында деп арамызда жұмысшыны қорғамайсыз ба арамызда қалады деп жоқ енді арамызда қалады дегеніңіз оқып келші сізге сені шақырдым осындай жұмыстық кәсіподақ федерациясының орынбасарынан сұрақ қойып жатыр е ойларымызды білдің біздің да иә ойларын біліп ар жаққа жеткізіп отыр ғой жасыратын болғанда сіз ана орда деген сөздер не ол ордасында болдым аралап сендердің араларында құлақ бар дейді не сөз ол жазып жібердіңіз ғой мойындайсыз ба мына адамдар білдей профсоюз араңызда құлақ бар деген сөздер жоқ мойындамасаң мен оқып та беремін ғойсіз мына қарапайым халықты жұмысшыны қорғаудың орнына сіз неге ана жаққа тұрып біздің арамызды бізді жамандап ол жаққа жеткіздіңіз жамандадыңыз сіз бізді сіз біз қорғайтын адамсыз ба негізі қорғайтын адамсыз ба сіз бізді жігіттер аға сен шыныңдыолбай асқақ кетсін деп қол көтеріңіз вот міне вот правда вот истина Сәкен неге алдынбай бізді Сәкен неге жүрмейді қазір бувдға барады мына жерге бәрін барамыз бәрі болды осындай профсоюздың бәрін жоқ алып тастау керек орындарынан бар орындарынан кетсін халықтың мүддесін ешқандай қорғай алмайсыз жұмыс жасамайтын адамдар керек емес сізге областной кісі басты жақта жұмыс жасайтын керек емес сұраққа дұрыс жауап бере алмай тұр ол вопрос шешетін адам алырайық вопрос шешетін адам бір жаққа барып сізде орын жоқ па жаңа жұмыстан шығып қалды деген кісілер кім екен жұмыстан шығып қалды дегендер кім жұмыстан шығып қалды заңсыз шығып қалды заңсыз шығып жатқан жұмысшылар мен біреуі айтасыз ба сіз не үшін шықтыңыз біздерді мына бір өтіп жатыр ма эфирда прямой ма Анархия жойылсын. Қолды алып кеткен балдарды алып кетсе болды, болмайды. Кеше алып кеткен балдарды алып кетсе. Қайда бізде процесс қайда сан кетті ма әкім мырза қайда әкім мырза сол жігіттерді босатсын енді мына 2 сағат болып қойған сияқты енді осылай тұра береді ма ғовд адам шығару ғой обкомыз шығу керек обкомы шығарсын балдар шығарсын одан басқа мына жерге біреу заставить етіп отырғызып жатыр ма талаптарыбыз балдарды алдырсына біздің талап не қазір
Балдар шығару. Балдар шығару бүгін. Қардасым, бізде үшеміз неге Астанаға да, Алматыға да, бәріне де барды, Нұр Отанына да, бәріне ұлықсат алды. Жігіттер болып, екі мыңнан жинап берді ақшаны. Сәкен Сәдуақас, Сәкен барып келді, Нұр Отанына да, бәріне де барды. Генеральный прокуратураға, президентский аппаратураға бәріне жазылды, суға келмей ме екен? Мамалар дым шеше алмайды ғой. Ақтау өзенің дым шеше алмайды ғой, айтайын десең. Біздерден Астанадан адамдар керек, Астанадан келіп шеше алмайды. Жоғары басшылар керек сияқты. Ешқайсысының сөзі жүрмейді Асқатқа бұл жерде. Асқат бәрін сатып алған. Шындық, шындық, мына бәрі шындық. Жігіттерді босатсын, сосын Асқатты босатсын, кірісін, болды, басқа дымда керек емес. Халық жұмыс істейді. Бір адам бата оны түктемейді. Таңертеңгі жетіден бастап жиналған бұрғылаудың жұмысшылары Жаңаөзендегі әлі тарқар емес. Олар мекеме басшысын ортаға келуін және дәл қазір орнына жетуін талап етеді. Жақындан былай қарай. Сырмасова, сіз кім боласыз? Директорымыз Асқат Құрда деген. Подписи или хотя бы с каждой бригадой и с каждого цеха должны дать свой делегат должен. Да. Он вчера приезжал сюда, сам объяснял им, но они почему-то не хотят слушать конференцию. И мне не абсолютно не против. Пожалуйста, пусть проведут конференцию. Да. Итого, вот сейчас вы приехали, вы с ними хотите договориться, чтобы где провести конференцию или как вот сейчас вот диалог? Вообще по закону каждый цех должен быть, делегат должен быть. Uh-huh. Пусть выберет своего делегата, я абсолютно не против. А как это должно происходить? То есть каждый цех подписывает, что назначает делегата такого, да? Да, выбирает, этот делегат выбирает, идет, да. На общее собрание. Да. Все хорошо, мы разговариваем. Мына жұмысшылардың арасында қысым болып отыр дейді ғой сіздің тарапыңыздан. Пусть ондай ол деген бар ғой, жалған не? Әңгіме, иә. Жалған әңгіме. Асқат, топтан, тыныш шектер, ассалаумағалейкум. Тыныш! Вот, Асқат Мұрадовичу, бұл қазақша айта берейін. Білетін сұрағым бар да, міне, бізде неполный состав вақты болды, асеке, да? Неполный состав вақты болды, 14 февраль күні, 10 март бригадасында, ол кезде Кабаков еді. Біз болғаны 10 март мақсатта неполный состав вақты дедік. Ол жағына сізге қажы қазымандадыңыз, 5-10 жұмыстан шығарың деп. Сосын біздің артымыздан қысым кетті. Қысым кеткенде бір ай ПДК болды, ешқандай основание жоқ ПДК-да. Оның үстінен сосын Кулебаев Ибрахимге айтады, Асқат Мұрадович кабинетіне шақырып алып, абылайдың үстінен донос жазың, мен ол баланы жұмыстан шығартам. Соны жұмыстан шығарсаң,
міндетті түрде сен өзің жұмыста қаласың дейді. Мен бүгін 18 март, ертең 20 мартта балам үйленеді, депутат боламын ертең, облыстық мәслихатқа түсейін деп отырмын. Сонымен Ыбырай менің айтпаған сөзімді ол айта алмайтын айтқан, жаза алмайтынын. Сонымен Ыбырайға айтады, ол донос жазасың, немесе жұмыстан кетесің. Бірінші мен Көлебаев Ибраһим кетеді, Тілеумағанбетов беріп кетеді. Баштығым жоқ, беріңдер. Пашаласты, әркімнің құқы бар, беріңдер сотқа. Мына жерде мынандай әңгіме болды да. Трудовой, это вообще девушка, это является трудовым спором, да. Здесь никто в суд не подает. Именно вот эту массу поднимает, именно вот Беккалю Садуахас поднимает, да? Өткізік проблема жоқ. Кешеде өзі келіп айтты, да? Жиналыс өткізуге мен қарсы жоқ. Ол келді, айтты, бірақ бәрің жамырап айқайладыңдар, да? Анау мынау деп. Асқар, неге төрт кейін беріңші? Тұратыш, ол келіп сендер жамырап, мен кеше видеодан қарап отырмын, да? Өзің жамырап, ол кісіні сөйлеткен жоқсыңдар, да? Сөйлейтін беті жоқ, ол деген. Неге? Жоқ. Сен бірақ адам өзі айтып отыр. Өзі айтып отыр. Мен сені Асқар зорлап ұстап отыр деп. Кімін шақырмын жерге, айтсыңдар. Түбеген өзі айтып қалтын алдында тұр. Мен дұрыстан баяғы кетейін деп едім. Айта беріңдер. Өзі айтты, ауыз мұрын кетеді. Кім, жігіттер, ұят болады. Сұрауға деп. Біріншіде, сіздер оның отчетін қабылдаған көрінбейді. Ол айсен ақшасы отчет берген екен сіздерге. Мен профсоюзда не шаруам бар? Отчет беріп отыр. Кеше өздерің жаза жаттыңдар, 35 миллион жетті деп. Ол деген бәрі доказать етті, да? Бірақ сендер тыңдағыларың келіп отырған жоқ. Төлегенің просьбасымен үш группа создавать етіп, бригада кетті. Собрание жасалынды. Қазір деген 37 жыл емес қой, да, біреуді барып қорқытатын, да? Бәрі өзінен жақтырмайды. Кезекте сөйлесе аламыз ба? Бірдемелерді, иә. Жамырамай, тыңдаңызшы. Жаңа Сариф Асхат мырзаның әңгімесіне де мен қосарым бар да, жаңа устав та солай, жаңа делегат сайланады. Біріншіден устав бар ғой, халықпен согласовать етілмеген устав. Жетке уставта, иә, па бригадам жібермеген, па цехам таныстырмаған устав, өздері 11 адам болып, сонымен қабылданған устав, ол деген профсоюзный устав бар ғой соңғы 11 адам. Ал Төлегеннің сайланғанына келетін болсақ, өзі заңсыз сайланды. Оған айтатын доказательный база жетеді менде. Ол деген біріншіден 320 адамның қатысуымен өткен жиналыста сайланды. Ол бір. Оның ішінде 10-15 адам кәсіподақтың мүшесі болған жоқ. Оған да доказательный база бар. В то время они не были членами, но они присутствовали в этом собрании. Могу по именам сказать. Я былай. Ол бір. Сосын маған Малмақ деген қайда екен осы жерде, давай ақ қарасын ашайық. Малмақ деген бригадасының атынан арыз жазады. Бір екі баланы ложное заявление накатает на меня. Якобы кто-то на него давит. Ну, боится сказать, кто? Бар. Текешев Адыл. Енді тыңдаймыз дедік қой. Жоқ, тыңдаймыз. Тыңдаймыз. Уже қысым көрсетіп. Қара, тыңдайық дедік, тыңдайық. Текешев Әділбек, Нұрбеков Асылбек екеуіне ар жазады. Малмақов өз жазады. Өз балдардың атынан жазады. Ол бір. Сосын мен маған кәдімгі қасымдағы жігіт бар, Искак Марат, ол да кәдімгі, жоқ, мен жазған жоқпын дейді. Тіпті Сәкен деген адам танымайды. Сол бойынша на меня уголовное дело поднимает. Меня до сих пор таскает ГУВД, то ДВД, туда-сюда.
Ол бір. Сосын уголовное дело қандай статьямен? Е, сен халықтың арасында үгіт насихат жүргіздің деп та, онда ештеңе де болған жоқ. Үгіт насихат жүргізілген жоқ. Әркім өз үшін. Е, мен мысал ол шындық ол. Қолымызда немізде бар түсініктемелер, бәр зат бар. Ал енді 687 адамның өткізген жиналысы заңсыз болады. 323 адамның өткізген жиналысы заңды болады. Бұдан 4 жыл бұрын. Білмеймін, мана Сәкен кететін кезде мынада ешқандай репрессия болған жоқ, тап-тыныш тарады ғой. Мынау деген білмеймін, Сәкен келет деп не болып кеткен адам. Құдалау деген. Былай ғой жігіттер, сотқа бер. Төребек. Құқың бар сотқа бер. Жақсы, мен деген тергеуші бар. Жанабаев, Жанабаев Маңғыстау деген жігітке айттым да, неге тек мен шақырта бересің? Давай осыны ставкаға шақыр. Өтірік арыз жазған адам бар. Жаңағы оларды арызданамыз деп отыр. Біздің үстімізден жазып берген үшін де. Солар шақыр десем, артынан деп әлі не қылып қояды, созып қояды сол істі де. Бірақ мені кәдімгі часты шақырады да былай ГОВД-ға. Ол былай қарап отырсаң, сомнение де былай бір жақты жүргізіп отқан сияқты деген ойға қалам да мен. Істі де. А мен деген 687 адаммен өткен жиналыс неге заңсыз болады? Халық деген енді жаңағы уставқа ссылка жасап отыр ғой, бір адамнан былай общий жинауға болмайды, былай бір адам екі адамнан шығарың дейді. Ол жерде халықтың қорқатын нәрсесі жаңағы основной аппараттың адамдарын тығып перевесіз болып кетеді. Сол жерде де мына қара халық далада қалып қояды. Әркімнің сөзі тыңдалсын, әркімнің дауысы ескерілсін. 11 адам болып 5 жылға уставқа ссылка жасайды да, 5 жылға Досниязовтың несін өкілеттілігін ары қарай ұзартып жібереді. Бұлар да 11 адам болып 2200 бірдеме адам, мен точно санын білмеймін. Иә, соның атынан да ол деген адамдар содан кейін наразы болады әрине. Ана шырылдап. Иә, болды, мен айта бер. Январ емес, в этом году. Енді мына ол қазақша айта бер. Январ айында осы қаңтар айында конференция болды. 90 адам жиналды. Оның ішінде Сәкен де болды. Иә. Бәрі бір ауыздан дауыс берді. Отчетін берді. Мүмкін сендер енді кеше жамырап барып видеоға түсірдіңдер, мысалы 4-5 жігіт болды да. Иә, мүмкін ол кісі қорыққан шығар да. Бірақ ол кісі айтайын, ол кісі ұры емес. Келді ғой. Какие-то лишние. Боялись до сих пор, боятся, что последствия будут очень печальными. Хорошо, у вас есть зал, где бы поместилась вся вахта, например, одна вахта. Ну, у нас такого помещения нет. Давай. Я так понимаю, что работают две вахты, да, люди? Нет, вообще общие 4 вахты. Если по вахтам их как-то опросить. Поэтому же говорю, он же дал предложение, это вообще согласно уставу, да? Скажем, делегат должен быть. Вообще в профсоюзе, я насколько знаю, 2017 человек. 2017? Но вы вот, вы примерно, примерно представляете, кого вы хотели бы видеть на месте профсоюзного лидера? Это однозначно Беккалиев. Все вот. А где он? Беккалиев сейчас в аресте. Я зачем удивлять пришла? На допросе, то есть извините. На допросе. На допросе. Еще никого не закрыли. Такого разговора нету, во-первых, девушка. Вот я при вас задам вот людям, да, вопрос. Кого вы хотите видеть вместо Досниязова? Это, то есть Беткалиев Сакена хотят видеть. Народ его. Вариант с опросными листами. Вариант опросные листы. Там кандидаты на должность, и вот чтобы люди выбрали, а потом, уже когда выбран профсоюзный лидер, он создает комиссию, которая с устав, и устав это сами они по себе решают. Это по сути это же даже не дела вашей компании, это их личные. Вот облсовпроф, да? Они почему нельзя через опросный лист, если большая компания, действительно нету такого зала?
Почему нельзя опросный лист выбрать профсоюзного лидера, а профсоюзный лидер уже будет собирать комиссию, да, куда войдут там почетные, например, работники, кому доверяют, и они уже будут переделывать устав на свое усмотрение сами по себе без вас. Почему нельзя таким образом? Это противозаконно? Можно? Нет. Потом еще один этот. Вот уже полтора месяца назад уже дали заявление этому нынешнему председателю, чтобы он открыл общее собрание. Он ссылается на устав, который якобы они утверждали с 11 человеками. А этот, до этого было, он тогда в отпуске не был, он был вот на работе был в то время. Я так понимаю, старший вашего председателя уже опросил, и он говорит, что можно переизбрать, можно опросными листами. Вам просто нужно договориться, чтобы и на жаре не сидеть, и не нагнетать обстановку. И как бы, в принципе, это все делается законно. Главное, если вам юрист хороший, чтобы был. Но вот если он вам готов помочь, он старше вашего профсоюзного лидера, он может юридически его как бы... Қандай талақтарыңыз бар? Жеттер, жаңа басында айттыңыз ғой, жиналысты өткізу деген. Жиналыс. Сізге келіп едік, біздің мамам мен екеумізге қылмыскер дедіңіз. ПТК-ның шешімімен мастер Алчиновты екеумізді жұмыстан босату деді. Дұрыс. Алчиновты қалдырасыз. Жоқ, сіз мен сотқа бердіңіз ғой, дұрыс па? Мен сотқа бердіңіз ғой. Мен сотқа бердім ғой. Бердің ғой енді. Дұрыс қой, сіз жақсы. Сіз бар ғой, жұмыстан шығасыңыз деген соң бар ғой. Жоқ, сіз сотқа бердіңіз, дұрыс па? Иә. Дұрыс қой, да? Сот нағыз шешім шығар. Сізге дұрыс емес. Асқа түсіп.
екі адам басын увольнение берді ғой. Бір адам жұмыста шығарылды, мастер мен. Солай ма? Сол кезде күтті де. Мастер қалып қойды. Мастер қалып қойды. Білмеймін. Любой адамның ішінде айтатын сөзі көп не болмаса екен ондар жиналысқа келсін Як болады? Да, шақыстан шықсай. Давай, шақыстан. Сенің өзіңе жасай. Қарғас деп шақыстан деп. Балдар, балдар, балдар. Асқар Мұрза, мында сіздің жұмыстан кетуіңіз туралы талап қойылып жатыр. Ол туралы не айтасыз? Пожалуйста. Келісесіз, иә? Жоқ, мен кетем, мен Актризала ищем снимать надо. Ну, ущерб был от меня. Кишечник ущерб жинал. Курт Климбер ущерб жинал. Ну, бля, как там, баке. Са, ущерб, жизнь снимать, жизнь гузин опыт. Ну, гузин опыт. Ты не дай мать, на калка жалоб пиромай. Не гузьбе жалоб пиромай. На калка жалоб пиромай, мен жизнь адам бар. Сенчик, сенчик тем. Ишку дай там, мэй. Ишку мне тем дамай. Пожалуйста, проблем уже. Қалқы өздері шығып тұр міне. Ашындар. Сізден наразы болып отыр. Профсоюз құсы аяқ. Құлға түсіп қалқы дейтін. Аймай жұмыстан шығарып отырсың ба? Себісті сізден Ануардың бес баласы бар. Анасы бар 80-де. Екі анасы сотқа берді. Сен сол кезде сен екі адамға увольнение бердің. Жібер мен неге? Сотқа беріңдер, жігіттер. Сот туралы істеме. Саған қарай жұмыс істеп тұр бәрі де. Сотқа да бердік. Әкім екен деп заңды бетінен бастауға болмайды ғой. Мысалы мен анаған барып бәленді бұзады деп айта алмаймын ғой жігіттер. Ол ұят бар. Болмайды деп Міне таңертең сағат 7-ден жиналғаннан енді кетпейміз. Біздің лидерімізді, өзіміз сайлаған профкомымызды неге істер қалалық істер бөлімін алып кетті. Сондықтан біз кетпейміз деп.
оны бағана осы жерде келіп сөйлеп атқан жерінде алып кетті. Бұлар тұрамыз, пока біздің лидеріміз босатсын дейді. Я шығамыз дейді. Орман, кіршес болмады. Жоқ, бұл жұмыстарменен бару керек еді бұлар. Міне мына автобустарменен мына жұмысқа кететін адам. Үш жерде бір вақтыда 600 адам жұмысқа кетуі керек еді. Бірақ олар деген қазір кетпей үш жерде жиналып тұр. Енді талаптарын бәрін айтты. Енді қазір жұмысқа барасыздар ма? Жоқ, жұмысқа бармайды, мен бәрі ашынғаннан. Жігіттерді босатсын, содан кейін. Бастықты босатады. Директордың бәрі солардан. Мына бәрі бастыққа қарсы, сари бастыққа. Түгел халық. Сол жұмыстан босатсын деп. Бір-бір деп адамдар қудалап отыр ғой. Кем бірақ ГОБД-ға жазды. Бәрі өзіңіз көріп отырсыз, солай емес пе? Аха, кімді, Сәкенді қай уақытта алып кетті, байқамай қалды. Жаңа 8-ді алып кетті осы жерде. Сағат 8-де. Осы жерде алып кетті. Ол бізге мынандай болып көрінді ба, сіздер журналистер келдіңіздер ғой. Өзі сол біздің құқығымызды, яғни біздің интересімізді қорғайтын адамды сіздер камера келген кезде әдейі алып кеткен сияқты болып тұр да. Ол мүмкін кездейсоқ оқиға шығар, бірақ мен лично үшін ол кездейсоқ емес сияқты, әдейі алып кеткен сияқты болып тұр да. Оны ақпарат көп бастықтың атынан бәне сол айтқыз балдың талабы қайткенде де бар. Енді сіздерде жаңағы әрбір цехтің өзінің правкомы бар екен ғой? Правкомға алды мүшесі ғой, басқа мүшесі әр цехтан екі адамнан. Қазір халықтың арасынан шықты, мына осы халықтың арасынан солар правком мүше болды. Әрбір мүшелер де ауысады ма? Әр цехтан иә. Бұрынғы правком мүшелері түгел кетеді 12 адам, орнына жаңа правком 12 адамнан өзімізді сайладық. Әр сияқтан екі адам екінің бірін тасқа кетіп жатыр да қарындасым сол сөйлеген адамдарды міне қазір мен үйге барсам үйден алып кетеді мені. Негізі бір қалада қанша адам жұмыс жасайды? 2200 басшыларымыз өзіміз Ерманма да Жанзақ фамилиясы кім? Жанзақ фамилиясы қайтсын? Әйтпесе черный списокке жазамын дейді да. Мен үйімде жалғыз өзім істеймін. Үш семья бар үйімде. Үйіме барып көретін болса, мен әлі екі айдың квартплаты да төленген жоқ, кредитім болса. Ол өз шаруам бірақ. Сол ғой, мынада қысым көрсетуді қою керек. Әркім. Елшердің атынан қол қой деп бізді заставить етіп отыр бұл жерде. Мен бірақ әлі қойған жоқпын. Мен бұтында шалбар бар ғой, шалбар киіп жүрген еркекпін. Мен азамат, сау бол, бақытты бол. Үлкен мәселе. Ай, молодец. Басқа айтатын жұмыстан айырмасын бізді. Қармысып жансы слесар болып жасаймын еш ай шүкір алла телевизорды қарашы телевизорды қарай бер қай канал деп фейсбук атынан хабарласамын қай каналдан өсіп отыр
Нөмір алған, латча салған. Нөмір жұдақтарды сатып алғандар. Қайтып жүр. Қатып алған адам бар. Мен жақтан тұрып айтасыздар ма? Мына бүгінге қарсы. Иә, келдім. Айтасыз. Оле, неге сатып алдың сен машинаңды? Бері кел. Деген. Қайда Рүстем қойдың апар неге? Рүстем! Мұнда кел! Мен іштеңе сатып алған жоқпын. Бірақ мен мына жерде талай балан темірін әкелген темірін тақты мен гараж ішіне кіргізіп бердім. Мынандай жиналып, мынандай ашу ызаға келген жұрттың ол басшылардың күнәсі. Мынаның арты жақсылыққа бармайды. Халықтың шыдамы таусылып. Біз Құдайдан қорқамыз, басқадан қорқпаймыз. Айтады, мадам ер жігіттерге айтады ғой деп шырап-шырап, екі күннен бері ешкім айтпады ғой. Талай заттарды мына жерден апарып берді мына не ғырманың ішіне. Ресурстарын, заттарын сатып алды. Өз ақшаларыңызға. Өз ақшаларын сатып алды. Жас балдарды қорқытып жұмыстан шығарамын деп. Бұл жерде элементарный этика дейтін зат жоқ, адаммен сөйлесіп білмейді бұлар. Адамды мал ұқсап тұр да. Өтірік пе? Еркексіңдер ғой, неге отырсыңдар онда? Маған бірде бір зат ал деп айтқан жоқ, мен алған жоқпын да. Бірақ көзіңді көріп тұрғасын, жас балдар үлкендерге сөйлемей, жастарды қорқытады. Жас балдарға. Ондай заң бар ма? Конституцияда қағаздың бетінде жұмысшыны қорқызып жұмсау керек деген. Жұмыстан шығарам, өйтем бүйтем деген. Заң бар ма сондай? Жоқ. Талай жігіт отыр мына жерде үндемей зат жасалған. Бала шаға үшін алған зат жастарын тартып алып қайтыс болған жоқ па КамАЗдың шопыры? Иә. Давлениеден. Бердіғали деген жігіт. Талай трактористтер отыр, сағаттарын өткізе алмайды. Өткізбейді. Мына жерде отырып алып дүйсеннің кезінде талайың сағаттарыңыз қиды ғой өтірік жігіттер. А? Кімнің қақысы бар біреудің еңбегі қиып тастауға? Киелі жерде жүріп қой, киелі жерде топырақ басып жүр. Қатын болмау керек, еркек болу керек қой. Бұл дүние бәрінен қалады. Айтқан заттарын мойындамайды, айтқан жоқпын деп. Зат жасалған балдар неге отырсыңдар? Ертек сендердің балдарында осындай бар. Маймыл мысал құр болып жүр. Мен Бекжан Құланжан ТЦ-дарасын жүргізуші болсын. Бүгіне машина айдаймыз міне. Запчас бұзылама бастықтар алсын. Запчас сұрап барғанда айтады, өздерің жайлап сатып ала беріңшеш, 300 мың аласыңдар ғой деп. Даже номер, госномерге дейін сатып алып жүр жігіттер мында. Мотор, ходовка, лампочкаға дейін сатып аламыз даже. Жайлап өздерің ала беріңшеш дейді. Мына бәрі сатып алады міне жігіттердің запчасқа дейін. Шын ғой да, дұрыс қой жігіттер. Сосын ақшаларыңызды кейін қайтарады ма? Кейін қайтармайды ақшаларымыз. Жігіттер айтып қалды, мынандай шанс көп. Мені тампонаж сертификаты, оптиканы құрамазам ма? Мына біздің бастықтар қорқытады топырларды. Қорқытады, біз деген үкіметтің машинасына нөмір сатып аламыз. Нөмір сатып алмасаң жұмысқа шығармайды. Қорқытып, үркітіп жұмыстан шығарамын дейді. Сосын жапшасты сатып алдық, лавойда сатып алдық. Бәрі сатып алды осы жерде бәрі. Бәрін қорқытып отыр, жеке-жеке шақырып алады. Белчер деген, Нұрлан деген адам бар ма? Белчер Базарбаев бұрынғы. Сол қорқытады бәрін. Бәрі қорқады осы жерде отырған. Оның несі сонда? Өзім сияқты адам болды. Неге қорқады халық?
бәріміз бала шағасы үшін жүрдік. Мен деген мына айлық шыққан жоқ осы айда. Тамақ алатын ақшам жоқ үйде. Жүрдік мына ана. Аштан ашқан. Айтыңдар жігіттер, айтыңдар. Жалақыларыңыз бермей жатыр ма сонда неге? Жалақын түсіп тұрсат. Айлық аз шықты. Кредит төлей алмай отыр. Қазір мен жаңа просрочка қылып тастадым Народ не банкте кредит. Тоқтатып тастадым үш айға. Заморозка тұрсатып тастадым үш айға. Мен компрессор қоқып 80-дің шопырмын. Осы ай жарымдай ремонтта тұрмын. Соған ешқандай гараждан жапшасыға ешқандай ақша бөлінген жоқ. Қасында напарнигім ала көзіп әні бар дейтін екеуміз бір апта Атырауға жапшасы іздеп кеттік. Одан келгеннен кейін әкелген жапшасымыз болмағаннан кейін сол компрестің үстіндегі жаңағы вал кетіп қалған, валын жондыруға келмегеннен кейін соған клаш іздеп, клаштың ақшасын өзіміз Россиядан алдырып ай жарым дегенде машина шығардық. Сол өткен кеткен жүрген жаңа Атырауға өз машинамызбен бардық. Жолға ақша жоқ, командировочный берген жоқ, жататын жеріміз жоқ, бар өз шығынымыз қалтамыздан шықты. Сол мекеменің бастығына, бастықтарына айтсақ, өздерің бірден тауып шығарыңдар, шықпасаңдар жата беріңдер. Сондықтан алдыңғы айда мен алған ақша 24 мың ақша алдым. Кеше айда 62 мың ақша алдым. Мен кредитім 120 мың айына төлейтін. Сол кредитімді жаба алмағаннан мынандай таныс көрші көлем туған тумаластарына қарызданып жауып отырмын. Енді осы айға қалай шығатынын білмеймін. Он бірінші жылдары, 10-шы жылдары, 12-шы жылдары, кеше 13-шы жылдардан бастап ақсап бастадық. Яғни сағаттан бастады. Артық сағат сүйге қал дейді, задержка жазамыз дейді. Айдың аяғында ол задержка жоқ. Артық сағат қалып қояды. 18 сағат, 22 сағат, 30 сағат ыссы күндер істегеніміз. Келесі айға қосамыз дейді, келесі айда ол қосылмай қалады. Қалай сылтаулайды, былай сылтаулайды, бізге сол қалай олында сол ақымыз төленбей қалады. Ол бірінші содан басталды негізі ар жағы. Ол добалан содан басталды. Содан күш алып бастай өт, күш алып бастай өт. Кезек келген уақытта тіпті күндіз жігіттер 8 сағат, 10 сағат жұмысын істеп келген линиядан келген балдарға түнде ремонтқа қал дейді. Түнімен ремонт жаса дейді. Коробка түсір дейді. Талай жігіттер бар ғой, солай емес па? Коробка түсір дейді, мотор түсір дейді. Ол коробка мен мотор түсіру дейтін бір дөңгелекті ауыстыра салу емес. 10 сағат жұмыс істеп келген адамды түнімен мәжбүрлейді. Қасында дүйсен деген ініміз өзі отырып онда мәжбүрлеп отыр ар жағында Нұрлан Базарбаев деген.